Қазақстан полициясының 30 жылдығы қарсаңында тәртіп сақшылары ардагерлерді құттықтап, оларға мерейтойлық медальдар мен алғыс хаттар табыс етті. Ішкі істер органдарында әр жылдары еңбек еткен жандар бұл күні кездесіп, емен жарқын әңгімелесуге және музейді аралауға мүмкіндік алды. Залға жиналғандардың барлығы бір кездері алдыңғы шепте жүріп, қоғам тыныштығын қамтамасыз еткен жандар. Сондықтан олар қандай болсын құрметке лайық. Сегодня мы собрали... Бүгін біздер сержант, старшиналар мен прапорщиктердің басын қостық. Жалпы 16 адам. Олар полицияда әр жылдары қызмет атқарған. Ардагерлердің еңбегі ешқашан ұмытылмайды. Олардың қызметі жас ұрпаққа үлгі. Кейін мінсіз еңбек еткен ардагерлерге алғыс хаттар мен Қазақстан патриотты мерейтойлық медаль табысталды. Марапатталғандардың бірі Жаслан Есенбаев. Ол ішкі істер органдарына 1985 жылы келген. Күзет қызметінде еңбек еткен Жаслан Сағынтайұлы 2009 жылы зейнетке шыққан. Бүгінгі кезде Сүге ол өзінің 4 жасар немересін ерте келіпті. Олар музейді аралап, жәдігерлермен танысты. Сегодня вот пригласили музей. Музейге алғаш рет келіп тұрмын. Әдемі екен, қызықты, тарихтан сыр шертер дүниелер көп. Қазақстан полициясының 30 жылдығы қарсаңында осындай марапатқа ие болып жатқаныма қуаныштымын. Ардагерлерді ұмытпайтындығы қуантады. Алдағы уақытта осы сынды шаралар жалғасын таппақ. Жалпы бүгіндері ішкі істер органдарында 20 бастауыш ұйым бар. Оларға 2360 ардагер мүше. Мағжан Ахмадина, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.